Амансыздар ма? Қара жорға қай ұлтқа тән би? Бірі бұны қазақтікі, бірі қырғыздікі, бірі моңғолдікі деп жатады. Алайда бұл тақырып аз талқыланып, аз айтылып жатқан жоқ. Біз бүгін өзіміздің хабарда Қара жорға биінің тарихына көбірек мән беретін боламыз. Қазір біздің ортамызда сонау Алтай өңірінен келген Бекзат бауырымыз отыр. Ата жұртқа келіп, бүгінде Бекзат Алматы облыстық филармониясының бишісі. Алдымен экранға қарап, Бекзат туралы толық мәлімет алып алайық. Хабарымызды содан кейін жалғастырамыз. Бекзат, жары Гүлжан екеуі бимен кәсіби тұрғыда айналысады. Республикалық Алтынай би ансамблінің мүшелері. Репертуарларында қазақтың 10-нан астам биі бар. Әр би ұлтымыздың тұрмыс салтын, мәдениетін дәріптейді. Қара жорғадан бастап, аю биі, ортеке, қамажай және тағы да басқалары бар. Халыққа қара жорға биі арқылы танылған. Бекзат Ағиярдың Алтай өңірінен көшіп келгеніне 12 жыл болған. Қара жорғаны 5 жасынан бастап билейді. Себебі Алтай қазақтарының әр мейрамы, әр тойы қара жорғасыз өтпеген. Жет атасынан бері жалғасып келе жатқан бұл өнер қаныма сіңген дейді Бекзат. Осы ес білгеннен бастап осы қара жорғаны билеп келемін. Енді бұны енді ата-бабаларымнан естігенге қарағанда да менің енді арғы ата-бабаларымның барлығы сол Қытайдың Алтай өңірінде туып өскен. Менің әжем де билеген бұл биді, атам да билеген, ол кісілердің жаңағы ата менің ұлы аталарым да бұл биді билеген. Қара жорға негізі бұл әнсіз болған. Тек қана қазақтың қара шаңырағы киіз үйінде, мысалы, қазақтың қоңыр домбырасымен осы күй орындалған. Қара жорға моңғолдарға да, қырғыздарға да ортақ мұра дейді кейіпкеріміз. Тек бидің әр ұлтқа тән ерекше қимылдары бар. Қазақтар толықтай иық, шынтақ буындарын қимылдатса, моңғолдар тек иығы мен өкшесін қозғалтады және жылдам қимылдай. Ал қырғыздардың қимылы мүлдем өзгеше, байыппен асықпай орындалады және ол би қара жорға емес, қырғыз биі деп аталған. Бекзат, жалпы бұл би түрк елдеріне тән би деп сіз, тек қимылдарында ерекшелік бар көрінеді. Көрсетпеңіз, қазақтың биінің ерекшелігі неде? Жақсы, рахмет. Қазақ биінде бізде көбінесе енді мына кең даламыз бар, жайлауымыз бар, көшіп қонып жүрген халықпыз ғой. Сондықтан да бұл қара жорға биі бір мысалы тәкіптің ішінде ол мына мойынның, иықтың, шынтақтың, білезіктің мысалы буындарының қозғалысынан туындайды, иә? Әдетте мысалы жігіттерде болса, бір қолмен белдігімізді ұстап тұрамыз, екінші қолымызбен қазақта сосын әр кез келген би бес саусақ жиналып биленеді бізде. Қазақтың ерекшелігі бес саусағының жиналғанында. Иә, ол енді мүмкін жаңағы бәріміз бірге деген мағынада шығар, мысалы енді. Сол бес саусақ жиналады, осыдан кейін мына білезікті ішке қарай қайырамыз. Мына жерде қазір білезік қозғалып тұр, иә? Енді осы білезікке біз қазір шынтақты қосамыз. Бұл жерде шынтақтың қозғалысы бар. А одан кейін мына иықтың қозғалысын қосамыз. Мысалы, міне, бір білезік, иық, шынтақ. Бұл бірге қозғалады, иә? Міне, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Осылайша екі қолмен жасауға болады мысалы. Бір, бірі сыртқа кетеді, бірі ішке тартады. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Міне осылай. Ал енді моңғол халқында мысалы иық қозғалады. А бізде иық мысалы алдыға, артқа. А моңғол халқында бұл 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ұсақ қозғалыс болады. Ал енді қырғыз бауырларымызда мысалы қол жиналмайды, бас бармақ ашық тұрады. А оларда негізінен жаңағы қырғыздың бүркіт дейміз, иә? Бүркіт қазақта да болған, қырғызда да болған бүркіт биі. А оларда негізінен осыған жаңағы ритм салып осылай қозғалтады. Шынтақ қозғалады. Yeah, шынтақ қозғалады, бірақ жаңағы біздікіндей білектің буыны қозғалмайды. Үзіліп қозғалмайды, жалпы бірге теңселіп қозғалады. А содан кейін бұған жаңағы енді аяқтың қимылдары мысалы тек қара жорға биінде көп істетілмейді. Қара жорға биі негізінен адамның жоғарғы денесінің буындарын қана қажет етеді. Қазір ортамызда Мұхит бауырымыз отыр, күйші, иә? Сол кісі, келіңіз ортаға, сіз шақырайық. Домбырамен сүйемелдеп отырсаңыз,
Бекзат бізге билеп берсін. Жалпы жаңа көргендеріңіз, енді бұл қара жорға биі ұзақ уақыттық тарихқа ие. Сондықтан да оны бір жерге мен алып келдім, болмаса мен шығардым деуге әрине болмайды. Бірақ біздің жаңа билегеніміз, мұхит бауырымыздың жаңа шерткені, ол біздің сонау ұрпақтар сабақтастығын жалғастырған ата-аналарымыздың, ұлы әже аталарымыздың, біздің ұстаздарымыздың бізге үйреткен тәлімі деп есептеуге болады. Енді жаңа орындаған қара жорға, мен осы бала кезімнен бастап осы қара жорға биі үйрендім, ата-аналарымыздан көріп өстік. Негізінен қара жорғаның орындалу, осы биге арналған қара жорға биі десе, халық биі, халық арасындағы осы музыка, жаңа мұхит бауырымыздың шерткен осы әуен қалу керек. Кейін енді сал күрең, жаңа келіншек биі болсын, және де басқа жаңа сөздер жазылып орындалып жүр. Ол енді бір әрлеп, жаңа өңдеуге мүмкіндік бір жақсы болсын деген шығар. Болмаса, сол жаңа музыкан өңдеушілердің бір үлкен қателігі, жаңағы соны зерттеп білмейді, қандай күйдің қандай екенін айырмашылығын білмейді, сондықтан да кейбір қателіктер болып жататын шығар. Бірақ негізгі қара жорғаның осы биге арналған жаңа нұсқасы, ең таза нұсқасы осы деп айтуға болады. Осы күй, иә? Иә. Жақсы. Жалпы жасыратыны жоқ, мысалы 10 жылдан асты сіздің осы ата жұртқа келгеніңізге. Бастапқыда емес, қазір тойларда болсын, басқа жерде болсын, қара жорға биі бәсеңсіп қалған сияқты. Бұған мен енді ешқандай бір бәсеңсіп қалды деп айтпаймын. Егер де қара жорға биі бәсеңсіп қалса, бүгін жетісу телеарнасы осындай қара жорға ұлттық биі деген бағдарламаны жасамаушы еді. Қара жорға бәсеңсіп қалса, қазақтың қазір не көп, тойы көп қой. Сол халықтың бізден осы қара жорға биін күні бүгінге дейін сұрап жататын жайы бар. Бұл концерттерде болсын, басқа мереке тойларының барлығында орындалып жатады. Мүмкін енді кейде өнердің бір шарықтау шегі бар, бәсеңдейтін шегі бар. Сондықтан қара жорға әркез әркімнің қызық тудыратын бұл өнер. Сондықтан оның ешқандай мен бәсеңдеп баяулап қалғанын көрген жоқпын. Біздің жаңағы бұл тақырыпты көтеріп отырғанымыздың да себебі сол, жаңа сиреп бара жатқандығын ары қарай насихаттасақ деп едік негізінен. Қазір біздің ортамызда этнограф Назгүл Байғабатова Қажымұратқызы отыр. Қош келдіңіз. Сіз тарихи деректерді қалай келтіресіз? Мысалы, Бекзат мырза айтып отыр, бұл түркі елдеріне тән би дейді. Бұның енді қазақтың ұлттық би екеніне қандай да бір тарихи дәлелдер бар ма? Жақсы, рахмет, Бекзат бауырыма қосылам. Әрине, қазіргі таңда біздің қоғамда осы қара жорға биіне байланысты көптеген жаңағы сұрақтар туындап жатыр. Соның бірі жаңағы қазақтың биі ме, ұлттық би емес па дегендей. Одан кейін тағы екінші бір бар пікір, ол жаңағы тек қана осы қандастарымыз, бауырластарымыз жаңағы Моңғолия, Қытайдан оралғанда сол кісілер алып келді деген сондай бір тұжырымдар бар, көзқарастар. Одан ары тағы айтайық десек, жаңағы кейбір ғалымдардың арасында да қазақта тіпті ұлттық би болмаған деген де бір сондай пікірлер қалыптасқан. Енді зерттеуші ретінде, тарихшы ретінде, этнограф ретінде мен айтайын дегенім, жалпы әр халықтың, әр жаңағы ұлттың өзінің мәдениеті болады.
ол мәдениет заттай және рухани мәдениетке бөлінеді. Сонда осы би өнері рухани мәдениетке жатқызамыз. Оны былай ұстап қалуға, суретке салуға, мысалы, не текст ретінде сақтап қалуға, өкінішке орай, мысалы, ертеде ондай мүмкіндіктер болмады. Сондықтан зерттеуші ретінде біз деректерге көз жүгіртуіміз керек. Өкінішке орай, жазбаша деректер осы ұлттық би туралы өте аз. Бірақ та осы жағдайда бізге көп көмек көрсететін ол бейнелеу өнері. Бейнелеу өнерінің материалдары. Осыған байланысты айта кетейін дегенім, 2013 жылы осы Абди компаниясымен қосылып, біз үлкен бір кітап шығарып едік. Мен осы автор құрастырушы, осы кітаптың жаңа қазақтар тарихы және мәдениеті деген. Осы кітап жазу барысында біз деген көп деген жұмыстар істедік. Көп деген жаңағы архивтерден, мұрағаттардан материал жинақтадық. Соның ішінде біз жаңағы осы өзіміздің ұлттық би бар екеніне көз жеткіздік. И соған дәлел бір дерек ретінде материалдар таптық, соны қазір көрсетіп кетсем деп. Мысалы, 19-шы ғасырда өздеріңіз білесіздер, осы қазақтарда мүлдем ұлттық би болмаған деген пікірге осы бір дерек ретінде соны мен нақты дәлел ретінде келтірейін деген. Өздеріңіз білесіздер, 18-19-шы ғасырда қазақ елінде, қазақ даласында отарлау саясат екпінді жүріп атты. Сол кезде жаңағы осы қазақ еліне, қазақ даласына көптеген орыс офицерлері, жаңағы әскери адамдары, топографтары, суретшілері, әртүрлі адамдарды жіберді. Өйткені олар біздің тарихты сақтап қалу міндет болған жоқ, оларға көздеу. Олардың мүдделері басқа болды. Олардың мүдделері жаңағы бізді жақсы зерттеп, біліп, жаңағы ішімізден біліп тану болды. Сонда жаңағы солардың арасында көптеген суретшілер кездескен болатын. Солар күнделікті қазақтың сол уақыттағы жаңағы тұрмыс-тіршілігін жаңағы суреттеп қалдырған болатын. Мысалы айта кетейін, мысалы 19-шы ғасырда топограф Чередеев деген ішкі ордада болып, жаңағы осындай бір сүйрет қалдырып кеткен екен, мен назарларға ұсынсам. Бұл жаңағы ішкі орда Султаны Дәулеткерейдің үйінің ішкі көрінісі дейді. Осы жерде осы сүйретте жаңағы тура ортасында жаңағы билеп тұрған қазақ. Мысалы, мына 19-шы ғасырдың сол кезде жалынған сүйреті. Қазақта би болмады дегенге сонда сенуге бола ма? Нақты дәлеліңіз бар? Осы нақты дәлел ретінде, нақты дәлел ретінде осы суретті мысалы келтіруге болады. Жалпы біз қазақ халқы сондаймыз ғой. Тарихымыз біздің дәлелдеп беріп тұрса да, біз оны заңдастырып алуға, өзіміздің жаңа меншіктеп алуға асықпаймыз. Ал өзге ұлттар болса, бір сәл ғана бір жерінен бір дерек шықса болды. Соны сол мезетте барады да заңдастырып, кәдімгідей өзінің ұлттық меншігі ретінде қабылданып алады. Енді Бекзат, қараңызшы. Мына биде ортада билеп тұрған, суреттегі ортада билеп тұрған атаның қазақтың жаңағы, сіз айттыңыз ғой, түрк елдерінде бар, бірақ әр ұлттың өзінің қимылдары әр қалай деп. Бұл қазақтың қимылдарына келе ма? Әрине келеді. Мысалы жаңа осы қимылды мүмкін билеп атқанды менде орындаған шығармын, иә, атаның жаңағы деп атқан кезде мысалы тура осыған келіп тұр. Мысалы бізде бар, мысалы осы мына оң қолдан жоғары жаққа бір айналдырып атқан. Демек қаражорға биі бізде 19-шы ғасырда болған. Мынау батыс қазақстан өңіріндегі мысалы мына суретте жаңағы қай адам кім екен бәрі жазылған, сипатталған. Осы Чередеевтің сипаттауы бойынша мынаның ортадағы қазақ жаңа Жанұзақ деген қазақ жаппас руынан деп солай көрсетіліп берген мысалы. Міне нақты бір дәлел. Билеп атқан аты жөні бар мысалы. Жалпы жаңа айтылып жатыр, қаражорға биінің түп нұсқасын орындап бердік деп, иә. Жалпы саз колледжінің ұстазы қазір біздің ортамызда отыр, Жанар Олжабайқызы. Жалпы қаражорғаның шығу тарихы жайында не айтасыз? Бүгінде оған сөздер жазылып жүр, оның авторлары да белгілі. Саз әлемінде жалпы қаражорға қалай зерттеліп жатыр? Енді қаражорға келетін болсақ, жалпы біздің қаражорға теріс бұрауда жүреді, халық күйі деп танылған. Әртүрлі нұсқасы бар бұл қаражорғаның, бір нұсқамен ғана тоқталмаймыз. Енді халқымыз, қазақ халқымыз төрт түлік малының ішінде жылқыны ерекше қадір тұтқан ғой. Ер қанат ат деп бекер айтылмаған. Бүткіл салтанатымызда, тіршілік көзімізде осы жылқы малымен байланысты болған. Енді қаражорға күйі ол жылқының бір кербезде, бір әдемі, бір жүрісін бейнелейді де, көз алдымызға сол елестейді ғой бейнелеген кезде. Енді бағана ойнап атқан қаражорға да, енді теріс бұрауда қаражорға нұсқасы мүлдем басқа, ол баяу екпінде жүреді. Қаражорға бұл би ма, жоқ әлде бұл ән ба? Қаражорға негізі күй. Күй. Ал биі де бар. Оған... Биі, мысалы, мен есту бойымша қаражорған үш түрі бар бидіңші. Қаражорға бақсы биі және буын биі деп бөлінген екен.
Енді бағана мысалы таң дәуіріндегі Қытай деректерінде бұл жылқы биі деп те кездесіп жатады. Солай ғой. Енді мен ойлаймын мына билеп атқанымыз анау сол бір шамандар дәуірінен бір бастау алатын сияқты. Өйткені несі қозғалысын қарап тұрсақ бір бақсы биіне ұқсайды бағана үш түрін айттым ғой. Бақсы би дегенге сайып келетін сияқты енді өз ойым білмеймін. Сіздер не дейсіздер? Буын би деп те бөледі, үш түрі бар дейді енді есту бойынша. Бақсы би, буын би, қаражорға дейміз. Бұл бақсы би, оның ең алғашқы атауы. Ең алғашқы атауы. Ал бұл қаражорға, ол кейінгі атауы. Бұл әр дәуірдегі. Мысалы қаражорғаны біз бертінгі дәуірінде әкеле саламыз. Бұл емес, қаражорға біздің ежелден келе жатқан би. Қазақ даласында біз Күлжан өзің білесің, осы 2 жылдың қалғанда біз тас бетінде жазылар туралы біз сюжет дайындадық. Сол кезде сіз Таңбалтасқа бардыңыз, Таңбалтастағы суретті көрдіңіз. Сол суретті көрдіңіз адамдардың қазіргі кім билеген бар ма, сол элемент бар. Демек, бұл тас бетінде белгісі 4000 арысы 15000 жыл. 4000 жылдың алдында бар деген сөз. Енді оның неде болды кезде аталғанын білмейміз. Ал енді қаражорға би негізі сақтаған бұл Қытай қазақтары. Жаңа Алтай қазақтары деп осын, Алтай қазақтары, жалпы Қытай қазақтары. Анау ішкі Қытайда Ақсай деген аудан бар. Ішкі Қытайда. Сол жерде қазақтар да осы қаражорғаны билейді. Қытай қазақтарын бәрі сақтады. Ал олар әрбір шегірін асқан Қытай қазақтары. Қытайдан келген қандастарымыз осы биді ала келді. Олар қайдан алды? Мысалы мен бір дерек айтайын, осыдан 1946 жылы мына Құлжа қаласында Таңжар Жолдыұлы бастаған бір топ алғабасар қазақтар ансамбль ұйымдастырған. Осыны қаражорға биленген. Ал онда кімдер биледі? Әмірі Қашаубаевпен бірге істеген жігіттер биледі. 16 мен 38-дің арасында 400 мың қазақ саясқан. Солардың ішінде керемет дарын иелері, бишілер де болды, әншілер де болды, саясат басқасын айтпайық. Солардан ұйымдастырған, бірақ біз әзір олардың көбінің дерегін таба алмай отырмыз. Сол кездегі жазылған архивтерде сол сақталған. Кейін бұның жалғасын кімдер жалғастырды? Дәнеш Рақышев жалғастырды. Дәнеш атамыз сол кезде Құлжадағы әмір үйірмесін кейін басқарды. Басқарып тұрған кезде Әбілқайыр деген кісі болған, сол кісі қаражорғаны билеген. Мен 84-ші жылы баламын, сол кезде 10 жастамын. Міне сол кезде есбілгін кезімізде осы қаражорға біздің тойда биленетін. Сол 84-ші жылы алғаш мына видеокамера сол Қытайға келді. Сол кезде түсірілген той бар. Құлжа қаласында. Егер бұны ерте білгенде тура сол видеоны мен жерде көрсетейін дедік. Біздің сонда бүкіл Қытайда тойларда қаражорға биленетін. Биленген кезде апаларымыз сіздер сияқты отыратында сонда бір нәрселер бізге ескертіп отыратын. Мына қолыңды дейтін, иықтан биік алмайсың дейтін. Қаражорға биінде. Өйткені мына жерде екі періште бар, енді басқа жақпен де кететін шығар. Ал өнеген бұл қаражорға биінде аяқты ебдесіз көтеруге болмайды. Осының бәрін сол кезде апаларымыз бізге ескертіп отырды. Ей, тәйт дәнжерің былай болып кетті деп. Немене мына биің пәленге кетті. Сондай керемет ана кісілер болды. Ал сол биді біз енді әзір әкелдік. Бізге келгеннен кейін енді қазір мына бір ақиқатты біз мойындауымыз керек. Бір ұлттың өнерін қазіргі әрбір адам меншіктеу құқығы жоқ, қақысы да жоқ оның. Өйткені ол ұлттың өнері. Мен мынаны мен жасадым деп айту ол асқандық. Ол жалғастырушы ғана. Демек сіз қаражорға биі бұл қазақтың ұлттық биі дегенге келісесіз. Біздің де редакторларымыз өздерінше бір зерттеу жүргізіп көрді қаражорға биінің тарихы жайында. Қазір экранға назар салып алайық. Ел ішінде сақталған қаражорғаны атажұртқа алып келген Қытайдағы қандастарымыз. Қазіргі кезде ұлттық биіміздің шығу тарихына қатысты алып қашпа әңгіме көп. Оған қоса айырқалпақ тағайындылар ұлттық құндылығымызға ортақтасып, өздеріне сіңіріп алмақ. Олар ғаламторға қаражорға қырғыз халқының ұлттық биі деген бейне жазбалар таратып жатыр. Тіпті алдағы уақытта патенттеп алу ойларында бар. Өз аттарынан алыс жақын шетелдерге шығарып та үлгерді. Қазақтың төл туындысының сөзіне дейін тікелей қырғызшаға аударып орындап жүр. Қаражорға болмаса, биде шаңы келеді. Бошете көйлек кибесе, қырғыз шаңы келеді. Қорғолыштым деледі, қан тараттым денеге. Қаражорға болмаса, тойды шаңы келеді. Қаражорға әнінің авторларының бірі Үрімшілік Мерей Тұрдақын. Қырғыз ағайындармен соттасуға барар болсақ, жеңіп шығуға барлық мүмкіндікке еміз дейді. Себебі қолында растайтын авторлық қоғамның құжаттары бар. Және қаражорға сөзінің авторлық құқығы ретінде
Жүнгөйнің авторлық қоғамына, сосын жаң Қазақстанның авторлық қоғамына, екі мемлекеттің авторлық қоғамында қара жорғаның сөзінің авторлық құқығы менің атыма тіркелді 2008-ден бастап, бұның құқығы әлдеқашан қорғалып болған. Қажетті жағдайда кейін егер сотқа түсуге керек болса, бұл дәлел факті анық. Бұған дейін қаражорға Алтай, Іле, Тарбағатай өңірінде тұратын қандастарымыздың арасында күй ретінде сақталып келген, мәтіні болмаған. 2005 жылы Мерей Тұрдақын мен Серік Қалиев халық күйіне сөз жазып көпшілікке ұсынды. Бұл әнді қазақстандықтар Мұратбек Сарбасовтың орындауында тыңдап келді. Қаражорға болмаса, билің сәні келеме. Бүрмелі көйлек кимесе, қыздың сәні келеме. Қосын барлық келеме, қантарасын денеге. Қаражорға болмаса, тойдың сәні келеме. Әнші солақай саясаттың құрбаны болған ұлттық рухани құндылығымызды жаңғыртып, халық арасында насихаттады. Ал шертпе күйдің шебері Тайыр Белгібайұлының сал күреңі қаражорғаның бір нұсқасы дейді өнертанушылар. Сонымен қатар қаражорғаның қазақ биі екендігінің тағы бір дәлелі анықталды. Ол Эрмитаждағы француз суретшісі Барбиштің «Қазақтар биі» деп аталатын картинасы. Сурет шамамен 1792 жылы салынған. Сондай-ақ қаражорға 1934 жылы Мұхтар Әуезовтің «Айман Шолпан» спектаклінде орындалған. Ендеше 6 жасар баладан 60-тағы қарияға дейін буындарын бұлқындатқан би қырғызға емес, қазаққа тиесілі мұра емес пе? Қазір ақпараттың заманы, ұлттық идеологияны қалыптастыруда бұл ақпарат міндет түрде үлкен рөл атқарады. Жаңа қырғыз бауырларымыздың әңгімесінен кейін ғой. Қалай ойлайсыз, Бекзат? Дұрыс па? Жалпы биі, жаңа айтты қой, әр ұлттың өзінің биі бар, иә? Бұл жерде тек қана бидегі буындардың қозғалысы, иә? Ол қазақта билеген оны, маңғұлда билеген, сондай неде, қырғызда да билеген. Бірақ өзіндік ұқсамастық қана бар. Ал қара жорға мүмкін бұл жерде қазір енді барлығы тұлпарға әкеп теңеп атырмыз, иә біз. Кәдімгі жал құйрығы жерге сүзілген дейді әдемі жорға жүрістері. Қара жорға десе бүкіл халықтың көзіне бұл жерде жорғалап ашқан ат елестейді. Ал биде мысалы ешқандай аттың қимылы болмайды. Түсінікті. Жаңа мысалы қырғыз бауырларымыздың. Қырғыздарда да мысалы аттың үстінде өмір сүрген, маңғұлда да аттың үстінде өмір сүрген, бізде аттың үстінде мысалы өмір сүрді қойым. Ол түсінікті. Менің таңғалатыным мынау, қырғыздарда дәл біздік сияқты қара жорға болмаса, бидің сәні келеме деп айтылып жатыр. Ал енді сөзі ол кейін шықты, мысалы неше түрлі сөзде жазылды, бұл ешқандай қара жорға да сөз болмаған. Жаңа айтып кетті ғой, бірінші жаңа күй болды, иә? Күйге лайықты мысалы сол би ғана шықты. Ең басында қоңыр домбырамен биі ғана шықты. Ал сөзі мүмкін енді олар ұрлап алса, ұрлап алған шығар. Оны енді жаңа нақылы сол жаңа айтып жатыр ғой. Сот пен ба қалай өзірі анықтап кездесіп сөйлесіп оны. Қазір біз экранға сіз мысалы түркі халықтарына тән деп жатырсыз, иә? Бірақ та қырғыздар бұны өздеріне меншіктеп алмақ, иә? Біз қазір экранға тағы да бір қарап, қырғыз бауырларымыз туралы тағы бір дерекке көз жүгіртейік. Талдықорғанға біз құда түшіп барған кезімізде сол жердегі қазақтар, анан Қытайдан келген де бір қазақ аялы менен екен. Ошолор да айтып калды, ой, кыргыз бордастар келип калыпсыз, келип калыпсыңар, бир силердин бийиңерди бир бийлеп берели биз. Деп анан эко чыкты, ага чейин мен жана клипти көрүп, кичине үйрөндүм эле. Анан үчөөбүз бийледик аны. Ушундай дерекке сүйөнүп отур да, негизинен. Жалпы егер ол түркі тілдес елдеріне тән би болатын болса, оны қырғыздап, қырғыздар меншіктеп алу, немесе жаңағындай мысалы біреу айта салды деп, бұл біздің ұлттық биіміз деп, өздеріне емденіп алу, бұл қаншалықты заңды, немесе қаншалықты тарихи дәлелге сай пікірлеріңіз. Бұл жерде бұлай нәрсе ғой. Жарайды, қырғыз бауырлар бізге деп отыр ғой.
Бұл енді олардың басында билер болу керек, қырғыз би деп ала берсін. Қырғыз би деп ала берсін, бірақ қара жорға емес. Қара жорға емес. Бір ұлттың мәдениетін жеке адамға телудің керегі жоқ ол. Тарихтар бойы ата-бабалар жасады ма, оны ұлттық мәдениет ретінде телуіміз керек. Біз ұлттық мәдениет ретінде патенттеуіміз керек еді. Ал енді қазақтың осылай ұлттық мәдениеті. Ал енді қырғыз бауырлар туралы айталық. Мысалы Қытайда бір облыс қазақ тұрса, бір облыс қырғыз бар. Қызылу қырғыз автономиялы облысы дейді. Іле қазақ автономиялы облысы дейді. Ал енді қазақтар тұрған жерде осы бүкіл қара жорға биленеді. Қырғыздар тұрған жерде қара жорға биленбейді. Қашанда бір ұлттың жойылып бара жатқан мәдениеті тек этностардың арасында ғана сақталады. Бұл тарихтың заңдылығы. Осы заңдылыққа қарай келді. Ана қырғызда қырзағын айтып отыр, Қытайдан келген келіншектен дейді. Қысқасы Қытайда қазақтың ортасы сақталды да қара жорға деді. Енді бұл жерде қара жорға деген сөзді біз айтамыз, ана жорға деген қарап жылқыға телейміз. Жылқы емес бізде. Қара жорға деген батыр болған. Қара жорға деген жердің аты бар. Қара жорға деген біз ананы талдауымыз керек. Қара жорға деген не сөз? Біз жорға деген не жылқы екен ғой деп, қара жылқы, қара жорға, құла жорға. Ол жылқыға кетеді. Тағы да оның басқа да мәні бар. Ал сонымен жаңағы Францияда табылды дейді, суреті көрсетеді. Бұл қолды биік көтеріп тұр. Шашы шаман биі. Бағана сіз айтқан бақсы биі. Қара жорға бақсы биінің кейін жалғасы. Ал бізге ислам дінінің еніне байланысты қолды иықтан биік көтеріп, өйткені бізде екі періште, оң періште жақсылықты, сол періште жамандықты жазып отырады деп біздің апаларымыз бізге ескертіп отырады. Ей, байқа балам, оң иығыңда оң періште, сол иығыңда сол періште отыр. Жақсылығың мен жамандығың жазады, кейінгі күні содан сені сұрақ алады деп. Содан кейін ал біз апаларымыздың қолымызды биік көтерме, аяғыңды көтерме, қолыңды иығына биік көтерме, қазақтың тежеу сөздері бар, осынан барып шыққан. Қара жорға бінде солай бізге сөйтіп айтатын енді үлкен кісілер. Енді үлкен кісілер ол өздерінен үлкендерді көрген. Ол кесегі алаш зиялыларын көрген. Енді сонда қарағанда енді қырғыз ағайындарым жерге жармаса түсуі қара жорғаға. Ол бұрында сол кезде қара жорға деп аталды ғой. Бізде той томаламыз бірге болды. Біздің де қырғыз ағайындарымыз болды, құда болдық, жегжат болдық, той томалақ болды. Қырғыздан қыз алдық, қырғызға қыз бердік. Үлкен тойларда қырғыздар билемейтін оны. Көрген жоқсыздар бала күндеріңізде? Қырғыз ағайындар. Жоқ, бірге болдық қой, бірақ олар билемейді. Той болғанда қара жорға шыққанда қазақтар шығады, билейді, қырғыздар отырады. Ал қырғыздың өз биі бар. Одан кейін ұйғыр ағайындар болды. Ұйғырдың ұсыл биі бар. Бірақ олар оны әлі күнге шейін сақтап келе жатыр. Ұлттық биі. Оны біз қазақтар билейміз әзір, той томалақтар билеп жүр. Бірақ олар ешқандай элементті өзіне сіңірмейді. Ал біз енді қара жорғадан не үшін арылуымыз керек? Қырғыз ағайындардың бұл жерде таласатын дәнеңештеу жоқ. Жаңа жерде ешқандай дәлел жоқ қой. Дәлел жоқ. Өздеріңіз айтыңыздар, жас балалар тойда үйреніп алу үшін билеген дүние. Оның бәрін бізден алып отыр. Ар жағында талдықорғаннан бір әйел сіздердің билеріңіз деген ол сөз емес. Оның өзі қырғыздың әйелі болуы мүмкін. Солай болуы мүмкін. Солай былай айтқанда. Ар жағында енді былай айтқанда осы дәл осы қара жорғаға осыдан бір екі ай бұрын Алматыда да бір талас болды. Ана Арыстан деген ағамыз бар, 80-ден асып кеткен. Бала кезімнен билеп келатырмын дейді қара жорғаны. Мына біздің Бекзаттың айтқан әңгімелердің бәрі, ол кісінің де мына ырғақтардың бәрі түгел жаңағы қара жорғаға келеді, дәлел бар. Ал енді ол кісі де мына Қытайда болған, неде болған, Түркияда болған, қай жер, Германияда болған. Сол жердегі қазақтар сол қара жорғаны билейді. Аға, мысалы өзіңіз айтыңызшы, енді өзіңіз қазір Алматы облыстық мәдениет басқармасының бөлім басшысысыз, иә? Жалпы енді біз осы қара жорға биін өзімізге меншіктеп алу үшін бұдан ары қарай қандай қадам жасау керекпіз? Мына ойды бізде тарихи деректер бар. Жақсы. Ойды ой қозғайды, жаңа айтайын дегенім сол болған. Бүгінгі осы бағдарламаға мысалы республикалық авторлар қоғамы деген бар, иә? Бұл енді республикалық авторлар қоғамы халықаралық қоғамдармен жұмыс жасау керек та, осындай дүниенің басын ашып отыру керек. Оларға қанша авторлардан қанша қаржы түсіп жатыр, иә? Оған сол қаржыдан әркім жалақы алып отыр. Ал жалақы алғаннан кейін ардың алдында тұрғанда, дардың алдында тұрғанда сезінем дегендей, әркім өзіне жауапкершілікпен қарау керек та, осындай даудың басын шығармай, ең басынан бастап, мынау ақ қой сенікі, қара қой сенікі деп бөліп отыру. Бөліп тастау керек. Енді ағымнан айтыңызшы, егер де біз осы бағдарлама түсіріліп болып, эфирге шығып болғаннан кейін, біз бұл бағдарламаның нұсқасын авторлар қоғамына жолдай алсақ, одан ары қарай қандай қадам жасалу керек? Енді одан ары қарай авторлар қоғамының өздерінің жұмысы ма, жоқ әлде бізде бір ықпал жасау керекпіз ба?
Жоқ, ықпал жасауды ол халық пікірді жеткізу бәріміздің қолымыздағы дүние. Ол мәдениет басқармасынан болсын, ол Жетісу телеарнасынан болсын, ол бүгінгі осы отырған біздің бүгінгі қатысушылардың атынан болсын. Шындығында келсек, біздің ұсынысымызды кез келген жерге жолдай аламыз. Ал бірақ ары қарай енді оны заңдастырып жұмыс жасау ары қарай, жаңағы құқығын бері қайтару, енді алып кетіп жатқан ешкім жоқ қой, бірақ соны заңдастыру авторлар қоғамының басты жұмысы. Және бұл біздің министрліктің тарапынан да өте жеті қадағалауда болу керек. Ертең мынандай дүние басталғаннан кейін шетінен көрінгеннің етегінде кете беруі де мүмкін. Әркімнің жетегінде әр өнер кете берсе, онда бізде түк қалмайды. Екіншіден жаңа айтайын дегенім, жаңағы Серік Қалиев деген өзіміз жақсы танитын бауырымыз, соған сөз жазған, ол неше жыл, 15 жылдан бері орындалып келе жатыр. Енді оның сөзінің жаңағыдай тура сөзбе-сөз қырғызшалай салу деген ол барып тұрған плагиат. Енді бір жағынан қарасақ, ала қойды бөле қорыққан жүнге жарымайды дейміз ғой. Бірақ біріміздің әнімізді біріміз айтып жүрміз, бауырлас халықпыз дейміз. Ертең содан барады ұрпақ шатасады. Ұрпақ шатасады. Ертең күні бұның аяғы дауға дайындалуы мүмкін. Сондықтан да осы бүгінде осындай кезден бастап бұның басын ашып бөліп алуымыз керек. Жаңа Қажет аға айтып жатыр ғой. Мынадай нәрсе. Ол бұл қаражорға қазақтың рухани әлемі болып кіріп кетті. Оны біз әзіз кеш қалып дегенмен, бұл Қытайда қазақтар оны жасап бітті. 10,000 адам шығып биледі. Қазір Қытайда қазақ мектептерінде сабақ аралық немерелерде осы қаражорға биленеді. 2009 жылы мен Абай Кезетке жазған қаражорға болмаса деп. Мынау көрші Қытайдың өзінде қаражорғаны бір сабақ аралықта әлгі бір бой сергітетін қазақтың би, олар мойындап отыр. Бұл қазақтың биі қаражорға деп бүкіл Қытай мойындап отыр. Қытай ана жерде автор құқын беріп отыр, жаңа жігіттер айтып отыр. Қытай қазақтыкі деп отыр олар. Біздікі деп отырған жоқ, қырғыз деп отырған жоқ. Қазақтыкі, бірақ та оның бүкіл ерекшелігін осындай педагогика қолданып отыр. Әр жылдары үлкен мерекелерде 3,000 адамнан 5,000 адамнан қаражорға биленіп жатыр. Иә, Атырауда да 15,000 адам бірігіп. Атырауда болсын. Ал енді Америкада қазақтар, Еуропада қазақтар, Германияда қазақтар, Түркияда қазақтар, олардың арғы тегі Қытайдан асып барғандар. Олардың бәрі кезінде үлкен кісілерінде әзірлік жастар билемейтін шығар. Ана әлгі Арыстанбек атасы сияқты, ол бәрі біледі сол дейді. Ол сол жерде биленіп жатыр. Біз оны көрген жоқпыз. Ол қазақтікін айланып кеткен дүние. Ол енді әлгі мына қырғыз ағайындар енді әлгі сынықтан сылтаудан енді секіріп жатқан болу керек, ол мүмкін емес, оны ала алмайды. Бірақ не бұл жерде мәселе? Біз осы қаражорғаның кезінде мен 2009 жылы сол жазған кезде көп талас тартыс болды. Қаражорға қазақтікі емес, қаражорғаны не қыламыз, қаражорға мұңғылдікі, неше түрлі боқтық сөздер болды, неше түрлі жазылған дүниелер болды, ауызекі әңгімелер де болды. Біздің халқымыздың бір кемшілігіміз сонда. Сол кезде соны біз қабылдай салуымызға болады ғой. Ол ешқандай қаражорға қазақтың бүкіл рухани дүниесіне кері әсер жасап жатқан жоқ. Қайта қазір екі кішкентай балалар кісіні билеп жатыр. Міне кімдердің шәкірттерін. Жаңа айтып жатыр ғой, жаңағы мектептердің арнайы методикасына кіргізіп қойды деп. Ше, мысалы, сергу ретінде кіргізіп жатыр деп. Демек, бұның денсаулыққа да пайдасы зор. Өйткені бұл буын би ғой, буын мына 92-99 буын дейді. Иә. Бүкіл бірақ алты тамыры бар. Алты тамыры еді 99 буының бірақ шымырлатып билейді. Шындығына келген кезде мына енді осы көгілдір экран арқылы өзі ұлтым деген азаматтар болатын болса ойына түйе жүретін шығар. Шындығына келсе әр ойдан ой туындау керек. Жасайым деген адамға жұмыс өте көп. Мына қазақ елінің болашақ руханият үшін. Шындығына келсе, бұны жаңағы бір мектепте ғана билетіп қоймай, шындығына келсе, бүткіл неге Алматы облысы, неге Қазақстан мектеп білім министрлігінен бастап түгелдей бір 10 минуттан адам космос жүріп кетпейді. Кезінде 10 минут физкультурада, физминуткада жасайтынбыз. Осы ойымды мен талай жерде айтып жүрмін. Бір 15 минут сабақтың басын поэзия оқудан бастасақ, 15 минут жаңағы қаражорға билесек, одан іштемеміз кетіп қалмайды. Сондықтан біз керісінше ұрпақты тәрбиелейміз. Айнаға адам аға айнаға қарап емес, адамға қарап түзел дейді. Бұл ұлттық бір үрдіс болатын еді. Сондықтан да біздің мына білім саласында жүрген азаматтардың құлағына құлақ қағысын айта кеткім келеді. Өте дұрыс. Жалпы тарихқа зер салсақ, 18-ші ғасырдың өзінде де бұл қаражорға биі қазақтар биі деп суреттелген екен. Француз суретшісі Барбиштің суретінде арнайы берілген. Қазір экранға қарасаңыздар, міне ең бұл қазақтың биі дегенге келетіні, міне мына бұрышта қобыз, тай тұяқ отыр, иә, сырнай отыр. Және тағы бір ерекшелігі мән беретіні, бұл жерде ер мен әйел қосақталып билеп жатыр. Ал мысалы монғолдарда тек ерлер немесе әйелдер ғана билейді, солай емес пе, иә? Жалпы бұл қаншалықты тарихқа сай келетін дерек? Назгүл ханым, өз сөз айтсаңыз.
Мен біріншіден айтып кетейін, мен өзім жалпы осы Моңғолия еліне, Қытай еліне экспедициямен жаңағы осы өзіміздің қандастар сол жақтағы зерттеумен 2003 жылдан айланып келем. Сонда бір айтайын деген нәрсе, мысалы моңғолдардың осындай би билеген мен өз көзім көрген жоқ. 2003-тен бері барып жүрмін. Мысалы жаңағы Қытайдағы өзіміздің бауырластар әр той, әр жаңағы не осы жаңағы рас қара жорғамен басталады, оны рас. Мен жаңа ойлап отырмын, әрине біздің Қазақстан территориясында болғанына, осы қара жорға қазақ биі, жалпы би өнері болғанына осы мысалы сурет дәлел. Барбиштің осы суреті барбиштің, дәлел. Өйткені 18-ші ғасыр қарап тұрсаңыздар. Бұл барбиш жаңағы мына суретті Шығыс Қазақстан өңірінде салған екен қарап тұрсаңыздар. Е? Жаңағы сіздер де айтып атсыздар, бақсы биі жаңағы тағы жаңағы одан кейін қара жорға. Енді рухани дүние деген айт сияқты, мысалы бір ән сияқты, әуен сияқты, бұл сол момент ұстап алуға өте қиын. Сондықтан жаңағы бірнеше нұсқалар болуы мүмкін. Сондықтан да бір жаңағы әртүрлі билеуде де бір ерекшеліктері болады шығар да. Мысалы мына қазақ осы суретке қарасаңыздар, анау үшінші ана жұпқа қарасаңыздар, тура жаңа Бекзат бауырымыздың жасаған мынандай бір жаңағы көріп атсыздар, иә, қимылдары бейнеленіп тұр, иә. Міне 18-ші ғасырда болды. Бірақ та мен ойлаймын, одан кейін неге осы біздің Қазақстан территориясында, қазақ жерінде осы би туралы бір мағлұматтар кездеспей келді осы уақытқа дейін, осы бір кейін 20 жыл ғана болды ғой шыққанына, былай айтсақ, иә. Мен ойлаймын, бұл жаңағы алдымен Ресей империясының, одан кейін кеңес жаңағы өкіметінің жүргізген саясаты. Өйткені қандай саясат болды? Қазақты өзінің тұрмысынан, ұлтты болмысынан айыру, ажырату саясат жүргізілген болған. Сондықтан біз сол кезде өз жаңағы өзіміздің құндылықтарды жоғалтып алдық. Ал жаңағы Қытайда, Моңғолияда жүрген өзіміздің бауырластарымыз оны сақтай білді. Сондықтан да жаңағы зерттеу жұмыстар, сол қаймағы бұзылмай тұрған қазақтың төл мәдениетін зерттеу мақсатымен біз сол жаққа барып, осылардың бәрін зерттеп алған болатынбыз кезінде. Жақсы, ол мысалы кеңес өкіметі кезі дейік, иә, мысалы отарлау саясаты дейік. Бірақ енді біз тәуелсіздік алғалы беріде 25 жыл өтті. Қазір біз неге бұл биді өгейсініп жатырмыз? Неге қабылдай алмай жатырмыз? Өгейсініп жатыр дегенді жаңағы Бекзат айтқандай, шындайсы осы жерде отырған қаншадан болса ешқайсысы қабылдай алмайтын шығар. Той барысында болмайтын адам жоқ, тойға бармайтын, бәріне қара жорға биленіп жүр. Сондықтан да оны қазақ өзі қабылдай алмау деген сұмдық дүние. Біз егер оны қабылдап жатқан болсақ, аға, біз онда неге әлі күнге біз оны заңдастырып алмадық? Неге біз қырғыз бауырлар қозғалған кезде барып, біз неге қозғаламыз? Дұрыс айтасыз. Біздегі кемшілік осында. Мәселе неде? Кезінде көкбірмен таластық. Көкбірден де айырылып қалдық. Иә. Көкбірде біздің ұлттық өнеріміз еді. Ұлттық өнеріміз еді. Қымызбен түсіп атпан одан да айырылып қалдық. Одан да айырылып қалдық. Қазымен қартамыздан тағы айырылып қалдық. Сол сияқты біз осылай жүре берсек, өгейсініп. Біз өз өнерімізден, биімізден де айырылып қалуымыз мүмкін. Жоқ, айырылып қалмаймыз. Бұлар ақындап келе жатыр. Бұл енді бірте-бірте осындай ұмтылыспен көкбірде қайтады, қымызда қайтады, бәрі қайтады. Тарих қайталанады. Әр нәрсе өзінің тегіне барады. Түсінікті, рахмет ойыңызға. Енді салғырын күйі. Менің ойымша қара жорғаға ұқсас сияқты. Сіздер қалай ойлайсыздар? Қара жорға әдетте халықтыкі деп беріледі. Салгүрен күйі, екеуі енді өнертанушылар солай деп дәлелдеп жатыр. Сіздің айтарыңыз бар ма? Салгүреннің басы қара жорғаның жаңағы қара жорға болмаса деген әннен содан алынған дүние. Былай қарасаңыз. Ал енді бұл салгүреңді мен бала кезімде мен естідім, оны Сарқанда күлпроседте Сапажан Тұрсықбаев деген ағамыз болған күйші. Шертпе күйді де жақсы шегеді, шертеді, шебер шертеді, төкпе күйді де шебер тертеді. Мұғалім болған, мықты домбырашы болған. Сол кісі маған үйреткен осы салгүреңді. Енді сонда мен өзім ойлаймын, күні бүгінге дейін сол менің репертуарымда бар салгүрең. Ол қара жорғаның түп нұсқасы дейді. Түп нұсқасы. Түп нұсқасы десе мен соған қосыламын. Қосыласыз, сіздің айтарыңыз бар ма? Енді нұсқалар көп қой бұны халықтыкі деп айтып жатыр, авторлық күй деп те айтып жатыр. Енді бұның нақты бір дерегі жоқ шығу тарихы туралы. Жалпы мысалы бұл жерде бір анықтап алатын бір нәрсе бар да. Егер де біз қара жорғаны би ретінде өзімізге меншіктеп алатын болсақ, танып, иә, оның әуеніне де мән беру керекпіз. Ол салкүрең ба, қара жорға ма? Жалпы салкүрең күйі қазақ жеріне қалай келді? Экранға назар салыңыздар. Mm-hmm.
Сапаржан Байдахметұлы 1942 жылы 15 мамырда Қытай Халық Республикасы Шуар Тарбағатай аймағының Шаған Тоғай ауданы Еміл өзені жағасындағы атақты Шайөкірдайдың баласы Қызырдың ауылында қазіргі Сарбұлақ ауылында дүниеге келген. Домбыраны ең алғаш қолына ұстатқан нағашы атасы Сүппек Шөкбайұлы. Салгүрен күйін Қазақстанға 1962 жылы алып келген Сапаржан Торсықбаев. Қытай еліндегі әйгілі композитор Тайыр Белгібайұлының күйі. Бүгінде орындалып жүрген қара жорғаның түп нұсқасы дәл осы туынды дейді өнертанушылар. Күй Алтай еліне танымал қазақ киносының шоқтығы Хасен Жамиля фильмінде ойналған деп еске алады шәкірті Жарқын Шәкәрім. Сапаржан Тайырдың күйлерін әкелді алғаш рет. Алғаш рет Салгүреңді маған үйретті. Шығыс Түркістаннан бірде-бір күй кітапқа шықпаған. Бірде-бір жоқ, естілмеген. Сонда Сапаржан ана күйлерді орындағанда мына жер төңкеріліп түсті ғой. Мен ең бірінші мен жеткіздім Салгүреңді. Нұрғиса Тілен деп менен жазып алды Салгүреңді. Кәдімгі нотасын сонан кейін Болат Сарыбаев жазып алып кітабына түсірді. Қазір біздің ортамызда Сапаржан Торсықбаевтың қызы Жазира Сапаржан қызы отыр. Бала күніңізді есіңізде ма? Жалпы Салгүрең мен Қаражорға екеуі ұқсас па? Жоқ әлде екеуі бір күй ма? Әкеңіз айтатын деді. Әрине енді әкемнен естуім осылай болды. Бұл күй Салгүрең деп айтатын. Қазіргі кезде Қаражорға деп биге аранжировка жасады деп мен өзім ойлаймын. Ол әкем айтатын, бұл би негізі дұрыс дейтін. Өйткені халық билейді, ел билейді, бірақ бұл түп нұсқасында Салгүрең күйі жатады деп мен өзім ойлаймын. Әкем осы күйді орындап ататын, бұл Салгүрең күйі деп. Қайтадан орындатып көріңізші, сіз Салгүреңді, сіз Қаражорғаны. Бағанағы билеген. Енді Салгүреңді тағы бір тыңдап жүрейік. Салгүреңді тыңдаңыз. Ауыспалық көп күйде. Күй ауысып отырады ретінде. Мың өлең деген бар ғой, мың өлең, мың күйі бар ғой. Соның өзінде де бір күйді алып қарасаңыз, 5-6 бұл ұқсайды бір-біріне. Ол ана шегенің ариясы. Бірақ нәрсе анық. Рахмет пікірлеріңізге. Бүгін біздің студиямызға келіп, уақыттарыңызды бөліп, ойларыңызды бөлісіп жатқандарыңызға рахмет. Бірақ бұл әлі де талқылайтын мәселе, әлі де талдауды қажет ететін бұл ұлттық өнеріміз. Бұл бүгінгі бағдарламамен шектеліп қалмайды. Әлі талай бағдарлама арнайтын боламыз. Уақыт шектеулі, қазір режиссерлер ескертіп жатыр. Ата жұртқа оралған қандастарымыз алып келген Қаражорға биіне талас көп. Оның қай ұлтқа тән екенін өнертанушылар зерттей жатар. Бірақ менің бір байқағаным, дәл осы би қазақ жеріне келген күннен бастап, келген жыл немесе ай емес, келген күннен бастап әрбір қазақ буындары бұлқылдап билей бастады. Бұл да Қаражорға биінің біздің қазақ халқының ұлттық бие екенінің бір дәлелі. Демек, бұл қазақтың қанында бар дүние. Бір байқағанымыз біздің осы. Қазір Бекзат, өзіңіз ортаға шығыңыз, бәріміз Қаражорға биін билеп, бүгінгі бағдарламаны аяқтасақ. Ой, ал енді апаларымыз отыр мына жерде. Шәкірттеріңізді алыңыз ортаңызға. Менің мында жаңағы